Су және кәріздік желілерді алмастыру басты назарда. Биыл Қызылжар су серіктестігі бұл жұмыстарды ерекше қарқынмен жүргізуде. Сөйтіп олар су құбырларының 5 және 1,5 шақырым кәріздік желілерді алмастырмақ. Жалпы кәсіпорын биыл инвестициялық бағдарламалар мен жөндеу шараларына 1 миллиард теңгеден астам қаржы бөлген. Ол туралы монополист компания өткізген қоғамдық тыңдауда сөз болды. Облыс орталығын тіршілік көзімен қамтамасыз етіп отырған кәсіпорын биыл жөндеу жұмыстары мен инвестициялық бағдарламаларға 1 миллиард теңгеден астам қаржы бөлген. Тағы серіктестік құрылыс шараларынан соң бүлдірген жол учаскелерін айтқызбай бірден қалыпқа келтіріп отырады. Жиында судың сапасы жайлы да айтылды. Қазір бұл мәселеге қатысты тұтынушылардан еш шағым жоқ. Кәсіпорын барлық талаптарға сай келетін сумен қала тұрғындарын тәулік бойы қамтамасыз етеді. Сондықтан тұтынушыларды сапалы тіршілік көзімен қамту басты назарда. Серіктестікте зертхана бар. Онда барлық тексеру жұмыстары жүргізіледі. Кәсіпорын жаздың жылы күндерін пайдаланып, су және кәріздік желілерді жөндеуді бастаған. Оған 49 миллион теңге бөліпті. Основное, что касается ремонтного фонда и... Биыл біздер су құбырларының 5 және кәріздік желілердің 1,5 шақырымын алмастырмақпыз. Тағы құдықтарды қалыпқа келтіретін боламыз. Ол әрине сумен қамтамасыз ету сапасын едәуір жақсартады. Қазір бұл жұмыстар қарқынды жүргізіліп жатыр. Жалпы Қызылжар су серіктестігі 3000-нан астам кәсіпорын мен 90000-нан астам абонентке қызмет көрсетеді. Мағжан Ахмадина, Аделия Кушекова, Михаил Казначеев, жаңалықтар қызметі.